Венгрияда 92 жастағы қария сотқа тартылды. Бұрынғы ішкі істер министрі Белла Бескуге 1956 жылы Венгр халық республикасында антисоветтік көтерілісті күшпен басты деген кінә тағылып отыр. Алайда экс-министр өзіне тағылған кінәларды мойындамайтынын айтты. Мен халыққа қызмет еттім, жауапқа тартылатында ештеңе істеген жоқпын, дейді бұрынғы коммунистік биліктің өкілі. Айта кетсек, 1956 жылы желтоқсанның 8-інде Венгрияның Шалгатариан қаласында шеру өтіп, оны тарату кезінде 46 адам қаза тапқан болатын. Егер сол толқу кезінде бейбіт халыққа оқ атуға бұйрық бергені дәлелденсе, Белла Биску өмір бақи түрмеге жабылуы мүмкін.